Мөртөк ауданының Родниковка ауылында мешіт бой көтерді. Жергілікті жамағат үшін мешіттің ашылуы республика күніне орайластырылды. Айта өтсе, құрылыс ауылдағы меценат пен қарапайым халықтың демеушілігімен жүргізілді. Бұл күн Родниковка тұрғындары үшін расымен тарихи сәт. Осыған дейін тұрғылықты халық діни рәсімдерді үйде жасаған болса, енді ауылдықтардың өз мешіті бар. Мешіт 300 адамға шақталған. Халықтың сұранысы бойынша бұл ауылда бұрын мешіт болмаған, я сондықтан осы жердегі тұратын, бұл жерге басқа жақтан да тұрғындар көшіп келіп жатыр, мұсылман қауым. Сондықтан осы жерге мешіт салынып жатыр. Сондықтан бұл үлкен қуаныш барша осы Мәртөк ауданының тұрғындарына, Родниковка ауылының тұрғындарына құтты болсын дейміз. Имам ретінде осы Мәртөк ауданының тұрғыны Муса деген медреседе білім алған ағамыз тағайындалып отыр. Мешітке әрине бұл мешіттің болашақта да бұл жерде имамның үйі, сыртта арнайы жаңа айтқандай үлкен дәрет алатын орындары да салынатын болады. Мешіттің құрылысы өткен жылдың тамыз айында басталған. Алдағы уақытта ғимараттың айналасын абаттандыру жұмыстары қолға алынады. Ішінде имам бөлмесі және келушілерге арналған құлшылық залы бар. Енді әйелдерге арналған бөлме жасақтау жоспарда тұр. Ауылымызға мешіт ашылып жатыр, жаңа мешіт. Мешіт құтты болсын. Жастарымыз осы мешітке келіп Аллаға жалынып, жалбарынып тұрсын. Осы мешітке көмек берген ағайындарға, туған туыстарға, балдарымызға рахмет айтамыз. Алланың нұры жаусын. Родниковкадағы мешіт Ақтөбе облысындағы 70-ші мешіт. Діни құлшылық үйінің саны жылдан жылға көбейіп келеді. Исламды насихаттау мақсатында барлығы 132 дін қызметкері жұмыс істейді. Мирайса Дай, Николай Сырбов, Жанәділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.